Сәлеметсіз. Бізбен Ардық. Біз үй соқтық және біз бұл частьті көрген жоқпыз біз. Бағана разрез болды. Міне, алмаз тауып. Разрез болған жоқ, бірақ біз креативпен істеген жоқпыз. Біз оны шығармаймыз, осыны қалай істегенін білетінбіз. Осындай мирдан шықты. Уж прямой эфирде көріңіздер. Осындай мирдан шықтық та. Біз мен алмаз тауып. Осындай мирдан шықтық та. Алмаз таптық. Ол алмазды қай кеткенін білмейміз, бірақ қай пещерада екен. Күшті алмаз. Если что, видеода вырез болған жоқ. Қағыммен өліп болды, бірақ болды, бірақ не креатив болған жоқ. Креатив болған жоқ. Комментарияда креатив болдыңдар деп жазбаңдар. Жаза беріңдер, бірақ бізге бәрібір емес. Бірақ біз негізі шынында айтайық, біз ығамаймыз. Мен қазір кролик атып аламын. Я в охоте. Менікі жүрмейді бүгін. Это кролик тупой. А так, что менің інімде де Қыста қандай бастайды? Угольді қаз. О, қар. Қар болады, қар керек болады. Неге? Қар суды керек болады. Мен өкінішті. Өкінішті ақ Майнкрафтта 101.8 бір бәле деген версияны ойнаймыз. Қарға ат қалай не істедің? Қалай қазып алдың қарды? Айбар, болмаса жаның кетіп жатыр ғой. А, жаның кетпейді екен. Қайтып қазып алдың? Лопатамен қазсайшы. Кеттік, үй жаққа барайықшы. Темнейді. Уже түннен бардық. Под видео лайкты, комментарияны, подписаться етуді ұмытпаңдар. Еще нашел. Бізге 200 емес енді. Нормально лайк жетеді. Мысалы 100, иә? 100 лайк. Смотри. Чё? Сегодня сера. Вот это да. Арнур. Молодец. Кейбір адамдар бар. Мен маған 100 лайк керек деп жазып тұр бұл жақта. Және 100 лайк жинайық деген адамдар бар еді ғой. Ондайға мен сенбеймін, сенбеңіздер. Бізге менің Батып кеттім мен, а. видеоның астына 100 Не, бірдеңенің дауысы шығып жатыр. лайк қойсаңыздар, біз, Бүйтейін мен. Айбек, зомбидің дауысы шығып жатыр, тағы да зомби ма? шығарамыз. Бірдеңенің дауысы шығып жатыр. Зомбилар. А, зомби емес қой, қаш. Ана біреу ма? Мен Скелет қой. өлтіремін. Эндермен. Арнұр, Арнұр. Кім өлтіріп жатыр? Жарылады, жарылады. Мына тварь. О, әне, қар түсті. Кетті, қарамыз. Қар керек па саған? Ана скелетті өлтіремін Қар ба? керек па? Қалың. Это көп андай скелет. Бізге тамақ керек. Маған не түспеген ғой бүгін. Ана, одан түседі. Ух, түсті. Оғың бар ма? Иә, бар. Кет, мен ананы өлтірем. Қайсы? Тигіздім. Мен тигізе алмай қалдым, менің оғым да асыл. Ух, мың оқ берді ғой. Қойшы. Иә. Арнұр, менде слабость бар, не? Өлдім, Арнұр, көмектес. Ой. Да, да, болдық. Екі крипер жарылды менің қасымда. Айбек, саған келе жатыр ана паразит. Мен бір оқ аттым. Өліп тұршы. Айбек, сен ана садағына бар да, не жасау бар, екеуін қосып ал, екі сағат. Қайсы, қайсы, мен көрейінші, менің садағым бар. Бар. Мен садағым көп, нормально. Қоян тамақ. Одан тамақ шыққан жер бар бізде. Еш, шакал, бегел. Бізге пещерадан алыстамау керек бізге. Оның оты маған түспеді ғой. Жаңағы менде. Түспеді ғой. Қайда, сенде ғой ол ғой? Менде жоқ. Менде вообще уже үйге қайтайықшы, қалдым ашты. Ал бір негодяйды көріп тұрмын. Мен тамақ жей алмаймын, білген. Негодяй ты. Мен оқымын. Да ты негодяй. Өзін өзі андай оқып. Обычный ма? Қармен өлтіремін. Қармен өлтіре алмайсың. Мен өлтіріп жатырмын. Мә. Красава. О. Бізге кіргенмен оқ керек оққа. Анаға зомби ана үйдің төбесінде. Менде жаңа. Біздің үй қаяқта екен? Менің қалсай, два сердечка менде. Қойшы. Иә, сенбейсің ба? Ютубтан видеома керек болшы. Нешпен өлтірейін ба зомбиді? Лукпен аламын. Жақында, брат. Мен көктің оғы жоқ. Пицца. О, блин. Жиба. Кеттік, үй жаққа барайық. Мен қарным ашты. Қарным періп жатыр менде. Үйіміз қаяқта еді, ұмытып қалдым. Менің артымнан жүрсің, табасың. Анда біздің үйіміз біз қу ма? Ай, ай, ай. Бергесейін міне. Ай, ай. Мен қазған болды, болды, міне, міне, міне. Зомби. Көмектес, зомби. Обычный. Зомби обычный. Сен менің барайын ба? Айбай. Ха, мен үйімді білемін, бірақ қаяқта екенін ұмытып қалдым. Гнилущая плоть. Эндермен дауыс естіп отырмын. Үйге кіріп кетейік тез. Көзіне қарамай, көзіне қарамай. Қаяқтан көріп тұрсыңыз? Дауыс шығып отыр, деді. Бүгін Эндермен өлтіріп кетті, енді бір айтайын. Шынымды айтайын. Эндермен ананың ішінде. Ана қайсы, сен қайдасың? Мына пещераның ішінде. Түспе. Қайдасың сен? Міне, міне. Ана пещераның ішінде. Қойшы, қай пещераның ішінде? Ей, мынау міне біздің үйіміз. Біздің үйіміздің ішінде. Жоқ шығар ішінде. Міне, міне. Маған келе жатыр. Кеме, кеме, барма, барма, барма. Қарама. Шыға алмайды, шыға алмайды. Шыға алмайды бұл жерден. Мен алдымнан қашшы, мен лукпен атамын. Ат. Жоқ қой. Қашшы ішін. Мен сені атамын, маған бер. Қашады ол оқтан. Адам. Мен сені өлтір, ол сені өлтіріп тастады. Сен, сені қалсай, Мен убийца. сен менің алдыма тұрма дедім ғой. Мен ұғамын оны. Сен наслаждаться етіп жатқан жоқсың, мен эндерпермін. А? Қайға жүретінін білмеймін. О, тыныш. Ой. Болды енді, ұмыттық қой. Мал тұр. Өлемін мен қазір. Ол дүрлеп жатыр. Үйге бармаймын. Мен қазір өзім прокачиваться етіп барамын үйге. Кә, картаны қайтып жазу жүреді? Картаны білмеймін. Ол маған жасайды. Мен қазір крипер бар екен мына жақта. Видимо. Крипер түсіп кетті. Видимо. Видимо, өліш. Ах ты гад. Көмектес. Неге далаға шығамын? Қаз, ойбай. Қандай жермен қазы? Пол сердечко да алмайды екен ана. Ух, закончилось. Сен қайда келесің? Жаным көбейт, мен басқа жақтамын. Жете алмайсың маған. Қарда әрең жүгірген екен. Мен қазір үйге барамын, қорықпа, түн ғой. Ей, сен, болды, білемін мен үйді. Екі крипер жарған жерім бар екен. Болды, өліп қалдым. Ей, мен үйден шықтым. Қойшы. Е, қарасай. Жоқ. Ей. Уголь бар ғой менде. Жоқ, тоқта, сен қасымда жүрсең. 9 минут өтті, айтпақшы, видео түсірген. Бәрібір. Бір сағатта түсіреді. Зат маған не угольдан не жасауды қақып қойшы мына. Қазір. Айбек! Тварь! Жарыққасын өлтіріп алдым ғой. Маған сундугым сал, сундугым ана немді. Ағаш алып қойшы барып. Қазір маған топор берсең болады ма? Қол берсең болады ма? Алмаздар көп, иә? Бұл жақта ағаш жоқ қой, бірақ алмаздар көп. Біз тамақты тек қана мұзды ойып, не, балық ұстайық. Мен кеттім, паутина өлтіріп қоямын. Византия. Византия мемлекеті. Мен тауды қазір алып келемін, жап-жақын ғой бізге. Молодец, ё-моё. Скелет өлмей қалған ғой бүгін. Крипер жарған ғой. Сол скелет өлмей қалған. Мә, шакал екен. Пещера. Қар мың ғой менде. Маған паутина көп керек маған. Біз енді, мен үйім білемін, қорықпа. Қай жаққа кетіп қалдым айтпақшы? Өлмеймін, үйім білемін ғой. Может, шықпай қалсамшы. Айбар, мына пещераға полно углей. Сен лутыңды тұр әлі. Халява жасамаймын. What the fuck, халява жасамаймын. Өлдім, давай. Құдай давай, өмір давай. What? Пуси, сен болды, сен де хабарың. Пол сердечкам тірлік болып кеткенсің ғой. Үйдің есігін, Айбар, дәу белгі жаздық болшы үйде. Мен келдім. Сундыққа заттарымды жақ қоямын ба? Менікі ма? Жандарым менің. Мен желез берші маған. Итакта салыстырайын деп тұрмын. Желез, мә? Тварь! Өлтіремін сені. Ей, мен нем қайда киркам? Киркам сенде. Каменный кирка. Ей, мә, сенің лугың ғой мынау. Сен не істеп отырсың? Сен қазір не керексің маған? Сен маған. Қазір сразу алмаз прокапать ет. Мен мына жаққа екеумізге комната жасап аламын. Так, біз қазір міне. Так, мутронды. Так. Мына кім фокусты біледі, лайк бассын. Және тоқтаңдар. Мына жақта қазір бір желез береді. Мен қазір сразу бір не шығарамын қазір, көрсін. Бір золотой слиток бер. Болды. Мен қазір, екі золотой слиток овецті не істейтін жасаймыз. Ағаш жоқ па не үйде? Ағаш жоқ қой үйде. Ағаш жоқ па Шайбек? Болды, маған да бер. Садағымды оғына барайын. Только құм, мынау, мынау. Меч табайық қой. Каменный кирка, мынау. Қайдан алдың? Ей, сенде каменный кирка болған ба не? А, жасадың ба? Мен онда не, стрижка жасаймын. Кеттім мен қойға. Айбар, мен кеттім қойға. Қойды айтпақшы, бұл жақта локацияда қой жоқ. Үйде тауға мінейін. Қой, қой, қайдасың қой? Кә, алдыма қой шықса екен. Тірелем. 14 минут болды. Қолыма тіремді қазір. Бұл Екінші, бірінші видеоның сериясы. Қазір мен аға, міне, міне. Біз әлі есік жасаймыз екінші видеода. Міне мен. Ей, сундукты аша алмаймын. Ал. Бір, екі, үш, сау болыңыздар, құрметті. Сау болыңыз.